Ал Шымкенттің нөмірі 87-ші мектебінде бір сыныпта оқитын балалар саны 40-қа жеткен. 1200 орындық мектепте білім алатын шәкірттер саны биыл 4000-ға жуықтаған. Былтыр мектепті 97 бала бітірген болса, жаңа оқу жылына мектеп табалдырған 519 бала аттаған. Ата-аналар жағы білім сапасына алаңдаса, ұстаздар 40 баланы игерудің қиындығын айтып отыр. Шымкенттің 87-ші мектебінде 40 баладан оқитын сыныптар саны күрт өскен. 1200 шәкіртке лайықталған жаңа мектептегі оқушылар саны 4000-ға жуықтапты. Мектеп табалдырған 519 бала аттаса, бірінші сыныптың жалпы саны 16-ға жеткен. Ата-аналар мұндай жағдайда ұстаздың сапалы білім беру қиындайды деп отыр. Ал оқушылар Шалғайдан келетін көрінеді. Алматы тас жолы жағынан келеді, қырдан келеді оқушылар. Алыс қой енді 6-шы больница жақтан да келеді оқушылар. Азанда келуіз, азанда бірінші сабаққа 8-15-те басталады. 8-15-те жету өте қиын болады бізге. Әр сыныпта 40-тан бала отырған мектеп директоры да жасырмайды. Шұғыла, солтүстік, батыс және самал 3 тұрғындарының балалары осында оқитынын айтады. Құрылыс саласына жауапты мамандар білім бөлімінде дегенді айтып, сұхбат бермеді. Қалалық білім бөлімдегілер 87-тен бөлек 4000-ға жуық бала оқытатын бірнеше мектептің барын айтады. Мәселен, Нұрсаттегі 80-ші, орталықтағы 9-ші және 65-ші мектептердің әрқайсысында 3500-нан астам бала дәріс алса, ал 23-ші мектеп гимназиясында 4090 оқушы отыр дейді. Кейбір сыныптар саны 20-ға жуықтап, L сыныбы да ашылған көрінеді. Ақжағалылар қалада мектеп салуға жер жетпейтінін жеткізді. Жұмыстар жүргізілуде, енді бір 16 жер телімі қалды, соны сот арқылы қайтарып алатын болса, ол жер мектепке дайын тұр. 2017-18 жылдарға сөйірді мектеп салынады деп жоспарлап отырмыз. Билік үш ауысымда оқитын мектептердің мәселесі толық шешілмей отырғанын мойындайды. Егер Бозарықтағы 1200, Қаражолдағы 900 орындық мектеп құрылыстары аяқталатын болса, үш ауысымды 9 мектептің саны 7-ге кемейтін еді деп отыр. Ерлан Қуандық, Ержан Сейдәзімов, Информбюро 31-ші арна, оңтүстік Қазақстан облысы.